Күн жарық болсын, көрермен. Сіздермен бірге сіз білесіз бе Айдары. Осыдан кейін уже сөзін қосып сөйлемеңіз. Көктем келген жоқ, бірақ уже қар еріп жатыр деп айтамыз. Дұрысы, көктем келген жоқ, бірақ әлден қар еріп жатыр. Уже қыс сезіліп тұр. Қазірдің өзінде қыс сезіліп тұр. Ол уже есейген. Ол әлде қашан есейген. Және қойды көмекші етістік арқылы. Уже кеш батты. Кеш батып қойды. Уже келдің бе? Келіп қойдың ба? Келесі қалды көмекші етістігі арқылы жасалады. Уже түн болды. Дұрысы, түн болып қалды. Ол уже өсті. Ол өсіп қалды. Байқағандарыңыздай, уже сөзінің тікелей бір ғана аудармасы жоқ. Бірнеше тәсілмен жасалады. Мәлімет сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.